Турнирде жеңіске ұшыраған болады. Белдесуде басталып кетті. Шукатаев әрине аралас жекпе-жек шебер болғандықтан қазір аяқта тұрып күресуге тырысады. Ал дулаттан біз партер күтеміз. Е, міне, бірден өзі де отыра кетті. Демек, Ерасыл қазір басластарының аяқтарын, яғни гардтан өтуге тырысатын болады. Әзірше ұпай берілмейтін. Естеріңізде сала отырайын, алғашқы 2 минут бізде ұпайсыз өтетін болады. Міне, қазір дулат қарсыласының аяғын көздеген болу керек. Дзеге ауырту әсін жасауға мүмкіншілік бар. Ал Шукатаев әзірше сауатты қорғануда. Е, аяғына жолатқан жоқ. Дзеге ауырту әсін көздеген болатын. Нурадинов, демек, қазір не ауырту әдісін іздеу керек. Шукатаев не уақыт созу керек. 50 секундтай уақыт бар әлі, ұпайсыз. Ұпай берілмейтін уақыт алатын болсақ. Одан кейін гардты шынымен де айналып өтіп, өтуге тырысуға болады. Әзірше оның мәні жоқ. Олай жасаудың уақытқа да қарап қояды. Я, тактикалық тұрғыдан. Қазір Шукатаевтың не көздегенін түсініп отырмыз. Міне тағы да аяқты ұстады. Жоқ. Ерасылдың қорғанысы жақсы. Ал дулат қайта-қайта қарсыласының аяғына ауырту әдісін жасаудың жолдарын қарастыруда уақытын жоғалтпай. Нурадинов уақытынан бұрын жеңісі келеді. Ал Ерасыл түсінімше ұпайға, ұпай алуға ден қойып отыр. Сол себеп қазір, міне енді, толықтай ұпайлар тағайындала бастайды. Қазір белдесудің қарқыны жоғарылау керек. Қарсыласының аяқтарын айналып өтуге тырысатын болады, қолынан келеді. Жабық гард. Я, бұл жерден енді біраз нәрсе тындыруға болады дулатқа. Ерасыл әзірше қорғануға мәжбүр. Қазір Ерасылдың мақсаты енді тәлесі гардтан құтылып шығу. Позицияға е болу. Егер өтіп барып қарсыласын жерде тым болмағанда 3 секунд ұстап қалатын болса, онда ұпай еншілейді деген сөз. Тіпті ашықтан ашық өкшеден ұстап гард айналып өтпекші болды. Міне дзені ішке салып тағы бір қайталап көрді. Әзірше ұпай жоқ, тіпті ескерту де жоқ. Тағы бір мәрте қайталап көрді. Бірақ бұндай әдіспен гардты ашу екі талай. Дулат белсенді. Ерасылға қаранда Нурадинов көп шабуылдайды. Қазір дәл осы белсенділіктің арқасында да бұл белдесуді ұтып кетуі мүмкін. 2 минуттай уақыт бар әлі алда. Ал былай жалғаса беретін болса, Ерасыл Шукатаев онда қарсыласын гардын айналып өтуі екі талай. Міне қайта-қайта қарсыласын қолын ұстап бұрылып барып әдіс жасап көруге тырысуда. Бұл жерде айналып көрмекші. Жоқ. Тағы бір мәрте айналып көруге тырысуда. Бір жарым минут уақыт. Енді мүмкіншілік бар. Енді мүмкіншілік бар қазір гардты өтуге, және тым болмағанда бір позиция жасап қалса, онда ұтып алады деген сөз. Дулатқа да әрине белсенділік керек.
Былай жалғаса беретін болсаң да, онда біз овертайм, яғни қосымша 2 минут тамашалайтын боламыз. Бұл қосымша 2 минутта онда Шукатаевтың жеңіске жетуге мүмкіншілігі көбейе түседі. Міне тағы да жабық гард, алда 50 секундтай уақыт бар әлі. Тағы да міне қолмен кәдімгідей өкшеден ұстап ашты және жақын қалды. Ерасыл қарсыласының басын дұрыстап қысып алған және Дарсчоук не жасайды бұл жерден? Иә, міне мойында алды. Мойында алды. Жоқ, Дулаттың қорғанысы жақсы. Өзі аяқты шабуылдау мүмкін қазір Хавгард. Свип. Жоқ, стап қала алмады. Екі ұпай алуға жақын қалған еді. 10 секунд және Ерасылдың орнында мұнда қылқындыру әдісі. Уақыт жетеді ме екен? Уақыт жетпейді ау. Тәптәуір әдіс жасаған еді. Қосымша 2 минутты тамашалаймыз деген сөз. Бұл жерде енді өз еркімен қарсыласын партерге тартып алып, өз еркімен партерге кетуге болмайды. Ол үшін ескерту алады. Сондықтан қазір Дулат тәуекелге бармай аяқта тұрып күресу керек. Міне өзі шабуылдай бастады. Бірден тейкдаун үшін екі ұпай еншілеуге тырысатын болады. Иә, Дулат өз ойлағанынан қайтар емес. Қазір мақсаты бір аяқтан ұстап барып қарсыласының не арқасына шығу, не тейкдаунды соңына дейін жеткізу. Иә, тіпті бір аяқтан ұстап тұрып алды. Қазір Шукатаевтың қорғанысы қандай? Жоқ, өзі қазір тепе-теңдік сақтап қоя алмады және бэкмаунт жасай алады ма Шукатаев? Жоқ, бірақ қалай дегенмен қауіп бар әлі. Екі аяқты салып әдіс ұстау әдісін жасап көру керек. Мойынды біртіндеп алып отыр. Тіпті бұндай әдіспен айтпақшы, Арлан Грип Про аясында бір белдесуін аяқтаған болатын. Қолды байлап алған. Аяқпен Шукатаев және әзірше бұл жерде мойынды емес, жақтан қысып ұсталған болатын. Жоқ. Және қазір енді керісінше Дулат екі ұпай еншілеу мүмкін, тұру керек. Ерасыл барлығын дұрыс жасап отыр. Қазір енді Дулат бэкмаунт алуға тырысатын болады. Ұпай еншілеуге тырысады, аяқты салуға мүмкіншілік бермеу керек. Шукатаев барлығын дұрыс жасап отыр. Қорған алды және бұрылады ма? Позиция алуға мүмкіншілік бар. Аяқты шығару керек бұл жерден. Ал Ерасыл оны жасай алады ма? Бірақ тек қана бастан ұстап көрген еді, ол болмайды әрине. Бұл жерде ұпай жоқ және соңғы секундтар жоқ. Бұл белдесуде қазір төрешілердің шешімін күтеміз. Төрешілер кімнің жағына тұрады екен? Екеуі де лайықты шынымен де. Дәл осындай белдесулерде тең деген нәтиже беруге болатын шығар, бірақ ереже бойынша олай болмайды. Қазір төрешілердің алдында қиын қиын сұрақ. Шукатаев па әлде Нурадинов па? Жеңістігін бе береміз? Екеуі де лайықты шыны керек. Екеуін де уақыт созды, әдейі жатып алды деп айыптай алмаймыз. Шабуылдамады деп айыптай алмаймыз. Екеуіне де тағатын мін жоқ бұл белдесуде. Бірақ шешім қабылдануы керек. Және төрешілер қазір біраз кеңесуде. Шешім бар сияқты. Бұл белдесуде кім жеңіске жетті екен? Ерасыл Шукатаев жеңіске жетті.